Мектебі және балабақшасы жоқ аудандарда көп қабатты үйлердің салынуына тыйым салу қажет. Мәжіліс депутаты Асхат Аймағамбетовтің ұсынысы осындай. Әрі құрылыс компанияларына тұрғын үйдің маңында әлеуметтік инфрақұрылымның болуын міндеттеу қажет дейді. Тиісті заң жобасын бір топ депутат дайындап қойған. На определенные объекты была направлена специально. Үш ауысымда оқытатын мектептердің саны айтарлықтай азаймады. Ал дайын әлеуметтік инфрақұрылымы жоқ жерлерде тұрғын үй құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Мұндай баспаналарды салуға рұқсат бергенде әкімдіктің мұндай нақты мәселелерді ескермегені балалардың кінәсі емес. Сондықтан депутаттар тиісті заң жобасын дайындап, құжатты үкіметке жібердік.